Ливия жағалауында босқындар мінген кеме апатқа ұшырап 97 африкалық түгелі жоғалып кетті. Олардың арасында әйелдер мен балалар бар. Оқыс оқиға кезінде су көлігінде 100-ден астам адам болған. Құтқарушылар солардың 23-ін аман алып қалды. Қазір өңірде іздестіру операциясы жүріп жатыр. Алайда мамандар жоғалғандардың тірі қалуы екіталай деп отыр. Айта кеткен жөн, саяси дағдарыс салдарынан Ливияда қазір орталық билік жоқ. Осыны пайдаланған африкалық мигранттар көп жағдайда Еуропаға дәл осы мемлекет арқылы аттанып жатады. Билдің өзінде кәрғұрлыққа жетуді көздеген 590 босқын Ливия жағалауында опат болған немесе хабар ошарсыз кеткен. Біз жерорта теңіз арқылы Италияға жетпек болдық. Кемеге бас аяғы 120 адам міндік. Меніңше жоғалып кеткендердің еш қайсысы тірі қалған жоқ. Ал біз Ливияның жағалау күзетінің арқасында осында жеттік. Олар көмекке келмегенде не боларын кім білсін?